Ал Ауғанстанның батысында 100 мектеп оқушысы бұршақ жеп уланып қалды. Оқиға Герат қаласында болыпты. Бұршақ сатушы 10-14 жас аралығындағы жасөспірімдерге емтихандарыңды жақсы тапсырасыңдар деп алдап тауарын сатқан көрінеді. Қазір балалардың барлығы дәрігерлердің бақылауында, ал сатушыны тәртіп сақшылары қамауға алды. Алдын ала болжам бойынша бұршаққа қасақана у қосылған болуы мүмкін. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.